На проект просто до конца қараймыз кеттік. Алло. Алло. Да, бұл кім екен? Бақтияр бар ма, Бақтияр? Сізге уже 4-ші рет сонда Да, бұл Бақтияр айтты. Айтты. Менің есімім Малика От, мен жеңіл жұмыс тауып беру корпорациясынан звондап тұрмын. Алло. Ондай Каспирет андай алдап тұрған жоқсыңдар ма әкесін? Ондай ақшым жоқ ол. Жоқ. Қазір. Жоқ, ешқандай Каспирет емес, не емес, микрокредит емес, уайымдамаңыз. Біз наоборот жұмыспен қамтамасыз етеміз адамдарды. Уақытыңыз болса, просто сайтқа номеріңіз қалып кетті ғой, содан кейін звондап тұрмын ғой. Алло. Қандай сайтқа пирамидаларға сайтқа қалдырмаған мен қой ондай басымнан өткен ренжіме қарындасым. Жоқ, тыңдаңызшы, ертең осы Шымкент қаласында сағат 1-2 сағатқа жұмысқа шығып берсеңіз 80 000 теңге аударамыз. Думаю, Сұрайқа ма әкесін ауысып жүрген? Жоқ. Стаза қорлық көрген сияқты, сол уайымдамаңыз. Біз онда кедірші. Ондай бәлелердің бәрі басыма өткен әкесін ауысып жүрген ақша салып. Жоқ, уайымдамаңыз деймін. Мен тіпті қазір WhatsApp осы номерде ма ссылка жіберемін, өзіңіз қарайсыз біздің компанияның аты қандай, несі қандай, заты қандай дегендей. Тойға шығып берсеңіз болды просто. Жарайды, ондай болса WhatsAppта жібер, қарайын, оқиын. Оқуайын әкесін ауысып жүрген. Ондай пирамида болып қой қарындасым, ондай ренжіме, онда керек емес. Сен бастан өтіп әкеңнің ауысып жүрген болған. Жарайды, онда біз басқа адамды алайық, керек жоқ, онда просто адам көп қой бізде сайтта. Жарайды, онда сау болыңыз. 80 000 теңге. Алло, не болды? Алло, қарындасым, тоқтай тұр. Қандай жұмыс ол? Не істеу керек еді тойға барып? Оны тойға баратындай. Жоқ, тыңдаңызшы. Сіз қазір, сізге өзі ақша керек па, керек жоқ па? Керек болып тұр ғой, жұмыс жоқ енді қазір. 80 000-ды кім береді сізге, былайша айтқанда? Кім береді қазіргі уақытта? Короче, тойға шығасыз, бір костюм шалбар неңіз бар шығар? Ондай костюм шалбар жоқ, рабочий формамен келемін. Андай деген жоқ, ол не істеу керек ол тойда ол? Жарайды, жоқ. Енді тойға рабочий киіммен келесіз бе енді? Короче, былай ғой. Енді жұмыс істеу үшін келеміз да енді. Жоқ, Бақтияр. Алло, Бақтияр, короче, бүйтесіз. Қараңыз, бүйтесіз. Тойда, короче, бізде әке-шешесімен ертең таныстыру керек болып тұр да уже. Әке-шешесіне уже үйленеді, той болады деп айтып қойғанбыз, бірақ парасы жоқ, короче, соның орнына өтірік ойнап беру керексіз ғой рөлін. Одан кетіп қаласыз, ештеңе болмайды, сізді ешкім іздемейді, ештеңе болмайды. Солай. Қандай екен, қалай болады екен, фотосын, түрін көрсетсеңіз? Емес қой күтіп отқан. Бұл жерде просто... Жігіт жолдасы болып па әкесіне? Қасында тұруға жігіт жолдасы болып па? Жоқ, жігіт жолдасы емес, короче. Бізде Ерлан дейтін бала қазір бізге заказ беріп отқан организацияға. Ориентациясы басқа, то есть... Несі басқа? Ориентация, то есть, жігіттерін айту ғой. Соған, типа... Қандасың, не айтып тұрсын әкесін? Қандай ориентация, қандай жігіт ұнайды? Жігіттерін айту ғой, просто сол тойға... Алло. Да. Ондайын қойыңдар дауды. Сезіндірмесіңдер кең ауыссын. Жоқ. Бастарын жасаймасыңдер ме кеңнен дау епті? Қайтерді тұрсыңдер, Шымкенттесіңдер ме сендер осына? Алло. Жаным? Кім ол кең ауыссын? Жаным енді, что-то 80 000-ға келсе салайық дейін, алло. Просто... Дау епсің ба, 80 000-ға сесесің ол? Әке-шешеме просто уақыт келді да үйленемді, бәрі жасым 32-ге келді. Лайк басып тіркеліп алыңыз, рахмет.